Қазақстан, Беларусь, Қырғызстан, Ресей елдерінің үкімет басшылары мен Арменияның вице-премьері бүгін Алматыда бас қосып, Еуразиялық экономикалық одақ елдерін кешенді цифрландыру мәселесін талқылады. Ондағы мақсат – жиынға қатысып отырған елдердің тәжірибесін танып, тұрғындарымыз үзбей қолданатын мемлекеттік қызметтерді жемқорлық пен көлеңкелі экономикадан ада электронды форматқа көшіру. Бүгінде кез келген кәсіпорынның әлеуетін арттырып, ондағы жемқорлықтың тамырына балта шабудың ең тиімді жолы оны толығымен цифрландыру. Егер ненде бір жұмыстың орындалу реттілігінен адами факторды алып тастап, оны толық автоматтандыратын болсақ, мұртын байламасаң мәселеңді шешіп бермейтін жендлердің жең ұшынан жалғасқан жемқорлыға құрдымға кетеді, дейді жиынға қатысушылар. В рамках таможенной системы сейчас внедряем. Қазір біз кедендік жүйені толық цифрландырып жатырмыз. Бүгінде барлық декларациялардың 70%-дан астамы кеденшілердің қатысуынсыз бір минуттың ішінде рәсімделеді. Егер салық төлеушінің құжаттамасы таза болса, дер кезінде салығын төлеп, көлеңкелі ақша айналымынан таза болса, жүйе оны автоматты түрде жасыл дәлізден өткізеді. Қаржы министрлігінің алдына қойып отырған бүгінгі мақсаты бүкіл бизнес үрдістерді, сауда айналымын мемлекеттік қызмет көрсетуді көлеңкелі экономикадан ажыратып, аталмыш салаларды бунаған жемқорлықты 40%-ға дейін қысқарту. Осы мақсатта тауарларды штрих-кодпен таңбалаудың жаңа әдісін енгізіп, олардың сатылымдағы заңдылығын тексеруге мүмкіндік туған. Әсіресе бұл елімізге заңсыз жеткізілетін дәрі-дәрмек әшекей бұйымдары темекі мен ішімдікке қатысты. Алайда бұрынғы инвестициялар және даму вице-министрі Рахым Ошақбаев цифрландыруды юре енгізілгенімен де-факто жұмысы ақсап тұрғанын айтады. Но очень важна правоприменительная практика. Бұл жерде заңдық іске асыру тәжірибесі маңызды. Цифрландыру жоғары деңгейге жеткен транспаренттігі электрондық мәліметтер қоры бар салаларда сол цифрлы мәліметтерге қарап тұжырымды келтіруге болады. Алайда заң жүзінде соттарда бұл ақпарат дәлел ретінде қарастырылмайды. Цифрлық жетістіктерін ортаға салып, өзге елдерге ұсыну мақсатымен форумда Сколково қоры сияқты технопарк басшылары, ақпараттық технологиялар саласындағы халықаралық сарапшылар, саясаткерлер, ғалымдар мен бизнесмендер қатысты. Әрине, тігулі көздер премьер-министрлерге қарай бағытталды. Тіпті сұхбат кезінде де оларға бәрі жол берді. Таңнан бері жалғасқан Әл-Фараби даңғылындағы кептеліс те, күшейтілген полиция қызметі де, Шымбұлақтың халыққа уақытша қызмет көрсетпеуі де сол форуммен сәйкес келіп жатты. Жанар Жолтаева, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы.